Бүгін біз таңертең тұрып, мешітке шығып бара жатырмыз. Вот осындай look of the day. Осындай кухнясы бар кафешкаға келдік ше осындай. Қазір тамақ ішуге келдік. Какой-то корейский ресторанға, и заказали теперь спрайт and water. Салқын мұздай алып келдік. Вот, осылай ашасыздар. Тырнағың да сынбайды. Түрі. Ішінде не бар екен? Мясо. Еще кусок мяса. Еще куски мяса. А, нори емес па, не? Масло. Нори какой-то. Яйцо. Осының бәрін араластырамыз. Өте ащы ет. Осылай алып келсем нравится, потому что мен тамақты до конца жемеймін всегда. Большую порцию берді. Кешке ішкен кезде талдап суфле сияқты. Рамен да, кимчи райс, бибимбап та. Өздеріңіз қарап аласыздар осы жерде. Say hi. Сәлем, Қазақстан. Сәлем, Сәлем, Қазақстан. Бізде такси шақырсаңыздар, 70 келеді. Шықтық, енді мешітке бара жатырмыз. Дала өте ыстық. Айс ренжіп жатыр, оны суретке дұрыс түсірмеген үшін. Біз автобустамыз, карточкалар алдық, арнайы түскенде ғана түсесіз, басасыздар дейді. Но еще маска киіп жүру керек всегда. Масочный режим әлі де бар. Вот, еще дала ыстық, біз бәріміз қайнап. Біз мешіт жаққа келдік. Қазір қасында бір купол бар екен, соның ішіне кірдік, іші прям күшті. И магазиндер бар, ішінде мешітке киетін заттарды алсаңыздар болады. Маска обязательно жүру керек, дала капец ыстық. Мындай сатып алып жатырмыз мешіттің қасына келіп. Қазір мешітке кірген жатырмыз, менің лукым осындай. You take expensive one. Мешітке кірер кезде осындай QR код алу қажетсіз. Мына жерден өзіңіздің мемлекетіңізді таңдайсыз. Қазақстан басасыз үстіне. Содан кейін ер немесе әйел, әйел адам басасыз. Жасыңыз қаншада, 25 пен 35-дің аралығы, турист, қай қала, Абу Даби, туроператормен келдіңіз бе? Иә. Енді осыны суретке түсіріп аласыз. Болды. Мешітке кіріп бара жатырмыз. Осындай туннель арқылы жүресіздер. Жаңа көрсеткендей QR код аласыздар. Содан кейін суретке ешқандай қолыңызды зайчик көрсетіп, ештеңе етіп түспейсіздер, жай ғана тұрып түсесіздер. Осылай жабық киінесіздер, аяқтарыңыздың тобыққа дейін түсу керек. Барлық жер жабық болу керек, жабық болмаса, сатып алу қажетсіздер. Киімдер 45 дирхамнан тұрады, ол дегеніңіз 5000 теңге шамасында. Салқын ба? Мешіттен осындай су құйып алдық, бұйырса, үйге алып барамыз осы суды. So, can you say "Сәлем, Қазақстан"? Сәлем, Kazakhstan. Thank you. What is the meaning? It means hi, Kazakhstan. And you know one word in Kazakh, "сәлем". Сәлем. It means hi. Сәлеметсіз бе, it means hello. Can I pay by credit card? Yeah. Yes. 30 дирхамға дүние. Thank you. Смотрите, короче, мы заказали большой Размер, смотрите, вот моя рука, он такой огромный прям. Даже кола такая огромная со сравнением с моей головой, видимо. Ішінде и таяла просто. Давай, мен де айтшы, дәмін жеді. Өте нежный және де сыры өте жұмсақ, күшті. Мешіттен шығып болып, тамақтанып алып, енді қайтадан қайтып бара жатырмыз. Осындай карточкалармен төлейтін боламыз. Осындай карточкалар сатып аласыздар, ішінде бірге ақша болады. Осының осымен шығарда төлейсіздер, и все. Проезд 2 дирхам болады. Біз номерға келдік. Бағана салып алған тамақты істеп жатыр. Қарным ашты дейді. Ну, вроде мы только что покушали донер. О, какой донер, бургер. Жеп, қараңыздар, осындай ыдыс береді, это все бесплатно. И мындай ішінде салфетка, қасық, пышағымен бірге береді. И потом кәдімгідей әдемілеп пакетке салып береді. Қалай? Иә, пляждың жағасына келдік. Мына жақта кемелер бар, осындай жол бар әдемі. Пальманың төбесінде осындай өседі. Сол дәндер құлап қалмау үшін осылай қапқа салып қояды. Осылай барлығымыз теңіздің жағасында қыдырып жүрміз. Дала как парилка сияқты, просто өте барлығымыз ыстықтап кеттік, қайнап кеттік прям. Сыртқа шықсаңыздар, уже терлейсіздер, капец. Дала сағат уже 9 кешкі, қайнап тұр. Это мы звоним в час ночи в ресепшн, чтобы спросить, есть ли у них фен. Good evening, can I? Okay, thank you. И да?